Төлернамыздың онлайн емхана бағдарламасы нөмірі 2-ші облыстық аурухана мен тікелей байланысқа шықты. Дәрігерлердің айтуы бойынша қазір ем алып жатқан 200 науқастың 105-і жүкті әйелдер. Толығырақ Ажар Қанатбек қыстырғытады. Облыстың түпкір-түпкірінен ауыр халде жеткізіліп, еміне дауаз дегендердің жанайқайы, ауаз деген өкпенің дерті, дәліз бойымен жан ұшыра жүгірген ақ халаттылар. Я, осындай арпалыстың ішінде 9 сағаттық ауысымен жұмыс жасап жүрген бұл қос дәрігер бүгін онлайн емхананың эфиріне де қатысып үлгерді. Былтырғымен салыстырғанда биылғы вирустың ағымы өте ауыр. Күрделі, иә. Мысалы 35-40% Инфекционист Айнур Ерболатқызының айтуынша, жүрек айнып, іш ауырғандардың саны тамыз айынан бері күрт өскен. Мутацияланған вирустың үнді штамы деген осы дейді дәрігерлер. Бұл ғана емес, аталған диагноз қойылған науқастардың өкпесі күн санап, қабынып жатқаны көңілге ауыр. Ол 25%, 30%, 2-3 күн ем алғаннан кейін 40-50% кейін өсіп кетіп жағдайларды кездесіп жатыр. Реанимация бөлімшесінде 20 науқас жатыр, соның 6-ауы жүкті әйел. 6 жүкті әйеліміз бар, ол соның ішінде 2 жүкті әйелдің жағдайы шамадан тыс ауыр. Дәл қазір нөмір 2-ші модульдік жұқпалы аурулар ауруханасында вирус жұқтырған 105 жүкті әйел бар. Бірі ем алып, бірі дерті асқынған жағдайда ай күні жетіп босану үстінде. Бұл көрсеткіш тіпті өзіміз күтпеген жағдай дейді бөлім меңгерушісі Әсет Өлегенқызы. Өкпенің зақымдалуы өте тез жүреді. 2-3 күннің ішінде жағдай жақсы болып отырады, 2-3 күннің ішінде оларда тыныс жиілігі жиіленіп, өкпенің тынысалу сыйымдылығы төмен түсіп кетеді. Дене қызуының өте қатты жоғарылауы, әлсіздік, және де науқастарда, кейбір науқастарда сол бана тыныс алу жетіспеушілігінің күшеюіне байланысты неврологиялық та ауытқушылар болады. Былтырғымен салыстырғанда жалпы вирустың ағымы биыл агрессивно деп айтады ғой, агрессивно. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дегеннің бүгінгі тоғы тері ауыра қалсаң 103-ке хабарлас. Үйден алған емнің арты ауыр жағдайға келгендер онсыз да көп. Тіпті бәрі кеш болуы да мүмкін. Ал вакцина алғандардың ішінен жан сақтау бөліміне түскендер мүлде тіркелмеген дейді мамандар. Атырау қаласының өзінде де тойлар, садақалар әлі басылып тұрған жоқ. Мен райондағы жағдайды білмеймін қалай екен. Қаланың өзінде де тойлар, садақа, басқа да шаралар болып жатыр деп оны естіп отыр. Соған енді барынша қорғанып бармаса деп айтқым келеді жалпы халыққа. Бір, екі, үш, уже 10 адам жиналған жерде міндетті түрде вирустың бір-біріне таралуы, бір-біріне жұғуы міндетті түрде болады. Және де бұл вирустан қорғану бірінші очередь банаға бетперде тағу. Сосын қазір халық былайша айтқанда ұмытып кетті деп айтуға болады, қолда бірақ қолды үндеу. Антисептик құралдарды қазір бастапқы вирус осы өршіген кезде адамдардың барлығы дерлік қолдарына перчатка киіп, маска киіп, антисептикті бәрі ұстап жүр. Каждый былайша айтқанда екінің бірінде осы құралдардың бәрі болды. А қазіргі жүрген адамдарда бізде мысалы барамыз ғой, супермаркетке барамыз, өзімізде шығамыз ғой, бірақ бізде тойсадақаларға бармаймыз. Но біздің постоянно бетпердеміз қолымыздан түспейді. Бізде постоянно антисептикпен жүреміз өзіміз дәрігер болғасын. А былтырғымен салыстырғанда бұл халықта ондай қорқыныш жоқ деп айтуға болады. Олар қазір маска киіп жүрмеген адамдарды өте көп кездестіреміз. Антисептик пайдаланып жүрген жоқ адамдар қолдарына перчатка киіп, олар қорғаныш құралдарын қабылдай. Індетпен күрес кезеңінде мемлекетте медицинаны қолдауға мықтап кіріскен. Атырауда жұқпалы аурулар ауруханасында шетелден келген мамандар да бар. Сонымен қатар тәуліктің кез келген мезгілінде дәрігерлерге кеңес беру қызмет іске қосылған. Қазірге үш дәрігер инфекционист жұмыс жасаймыз.
қасымызда резидент, осы инфекцияның резидентурасында оқып жатқан дәрігерлер бар. Солардың көмегімен қазір жалпы практикалық дәрігерлер, терапевт дәрігерлеріміз бар. Соның бәрі жеткілікті дәрежеде қазір. Реанимация бөлімшесінде реанимацияның өзінің реаниматолог дәрігерлері бар. Сосын қасында реанимацияның резидент дәрігерлері бар. Сосын Грузия елден келген реаниматолог дәрігерлеріміз де бар. Ауыл түгіл қаланың өзінде той жиындар азаймай тұр. Бұл бейқамдық па, әлде бассыздық па? Бір жиынға барам деп бір ғұмырды тәуекелге тігу ме? Жо-жоқ, жалпақ жұртқа күйе жағу демес, індеттен арылу жолынан жүйе табуда бірге білген жөн шығар. Ажар Қанатбекқызы, Ақшолпан Байқұтова, Талғат Қуанышев жаңалық қызметі үшін.